сіздердің алдарыңызға ұсынылатын ән «Қарсыбай батыр» деген әнім. Бұл ән кеңес одағының батыры Қарсыбай Сыпатаев атамыздың рухына арналды. Ол кісі 24 жасында қан майданға аттанып, елді қорғап, бізге жеткен деректер бойынша ең соңғы минаны көкірегіне байлап, немістің танкісінің астына өзін өзі тастап, жарып, жаудың бетін тоқтатқан екен. Бұл әнді бұл ауылда орындау себебіміз дәл осы Ақмешіт ауылдық Бәйдібек ауданы, Түркістан облысы Бәйдібек ауданы, Ақмешіт ауылдық әкімшілігіне қарасты Кеңестөбе ауылында тұрмыз. Осы ауылда танкті батыр Қарсыбай Сыпатаев атындағы орта мектеп бар. Ебір жақсы өрендер, ұлдарымыз, қыздарымыз, өсіп өнген бауырларымыз, достарымыз қызмет етіп жатқан. Сондықтан ел аман жұртыныш болсын деп, осы тәуелсіздіктің 30 жылдық мерекесімен құрметті жерлестерімді құттықтай отырып, ұлы батыр бабамыздың рухына тағзым ретінде осы әнімді жолдаймын. Бақшадағы лаулады соғыс өрті батыс жақтан. Дұшпанына басырмай сапқа тұрды Қарсыбай, қару алып қолына 24 жасындай. Қорғау үшін даланы, қорғау үшін қаланы, зұлым жаумен айқасты қорғауға жас баланы. Майданда қанды ұрыс жүріп жатты, мыңдаған жас ғұмырды қиып жатты. Қорғаған қасиетті туған жерді батырдан есімін ел біліп жатты. Найзағайлы жасындай жауға шапқан тайсалмай, жарып неміс танкісін мерт болдаға Қарсыбай. Атамекен ел үшін, туып өскен жер үшін, құрбан болды Қарсыбай, бізге сыйлап жеңесің. Батыр аға Қарсыбай деген өлең жазды. Оны әнімен жазып, бізге тапсырды. Біз сол өлеңді әр таңертеңгілік балалардың жаттығуында, енді ұран ретінде, тиімді ретінде десек те болады. Бірінші сол өлеңмен бастайтынбыз жұмысымызды. Бұл да болса шанның патриоттық сезімі, отанға деген, халқына деген сүйіспеншілігі. Мынау батыр ағамыз Қарсыбай Сыпатаевтың рухын қолдағандығы деп білемін. Ол бұл әнді біздің осы елдің балдары, халқымыздың барлығы да осы жақсылап айтып, үйреніп алған. Және де біз, мен нышанды қатты сыйлайтындығым, оның жүрегі адал. Ол бай емес, ол анау айтқан тұрмысты емес, бірақ жүрегі бай. Халқын жақсы көреді, елін сүйеді, қолынан келген қайырымдылық істерін жасайды халыққа келіп. Халықпен кездесіп тұрады, осал өзінің ауылына, бірлік ауылымен, осы Көктүрек ауылының халқына келіп, әндерін айтып халықтың алдында шырқап, бір серпіліп қалады халық. Ел нышанды өте жақсы көреді, сыйлайды, құрметтейді. Ендігі жерде нышан туралы қандай бір жақсы ой айтсақ та жарасады. Енді жақсы азамат, білімді азамат, қарапайым азамат. Одан кейін енді отбасылы, келіндері бар, мұны өсіп өніп жатыр, жанұялы. Ол жағынан да біз оның жақсы жанұяның егесі ретінде бағалай білеміз. Жеңістің туы биік желбіреді, ыстық жас жанарлардан мөлдіреді. Кешегі ел қорғаған сарбаздардан бүгінде қатарлар селдіреді.
шырғын соғыс болмасын, гүлдер ертек солмасын, ынтымақ пен бірлік боп, бейбіт заман орнасын. Өрбейнеңді жасырмай, ғасырлардан ғасырғай, ұмытылмас есімің батыр аға Қарсыбай. Ұмытылмас есімің батыр аға Қарсыбай. Ал жайындар қолды көтеріндер білексі, құлай берсін тілексі. Атым дүрісті болсын, жарым келісті болсын, жайлауын өрісті болсын, жұмысын жемісті болсын. Жүрегін жүзің нұрлы болсын, жүрегін сырлы болсын, тілің жырлы болсын. Амин. Жылы Төлеби ауданынан осы Шымкент қаласындағы Шәмсқалды Яқып атындағы облыстық филармонияға
қызметке ауысып келдім. Міне сол уақыттан бері осы шаңырақтан қабырғасында әртістерімен бірге қазақ өнерінің мәдениетін дамуына өзімше үлес қосып келе жатырмын. Маған осындай мүмкіндік бергені үшін аллаға шүкір айтамын. Жалпы еңбек өтілім бұрынғы Алғабас, бүгінгі берекелі Бәйдібек ауданы, одан Төлеби ауданы барып еңбектенген осындағы қазіргі атқарып жүрген еңбек жолдарында есептегенде 40 жылға жақын өнер саласында еңбек етіп келе жатыр екен. Шүкір, біреуден бері біреуден кейін тіршілік жасап жатырмыз. Осы жас кезімізден серік еткен қасиетті қара домбыраны бабалардан қалған ата мұра деп қабылдап, соны қолымыздан тастамай елдің рухын көтеруіне өзімізше ықпал етіп келеміз. Енді әу баста сол Шаяның сахнасында қатардағы әнші болып бастап, өзімше талаптанып, көп ізденіп, алдыңғы буын ағалардан, ардақты апаларымыздан ән айту тәсілдерін үйреніп, оны тереңдетіп, меңгеруге тырысып жүріп, кеше ғана басталған сияқты өмірде уақытта өзінің бір орында тұрмайтынын көрсетіп жатыр. Халық әндерін, халық композиторларының әндерін, сонымен бірге қазақ композиторларының әндерін насихаттай жүріп, өзімде жаңа қырымнан танылдым, ол да Алланың берген нығметі шығар, өзімше ән жаза бастадым. Осы уақытқа шейін бір 40-тан астам ән жазсам, соның барлығы басым көпшілігі ел тәуелсіздігінің арқасында Аллаға серік қоспай, әулие әмбиелерімізді ұлықтауға арналды, тарихи тұлғаларымыз танытуға арналды, туған жерді дәріптеуге арналды. Сонымен қатар мектеп тақырыбында және спорт тақырыбында бірнеше әндер жаздым. Шүкір, енді барлығы бірдей жарқырап, кең танымал болмаса да өзінде лайықты құрметпенен әр жерде орындалып жатыр. Енді кең тараған әндерім қатарында Алғабасым деген әнім әрине ол бірінші кезекте тұрады. Екінші Домалақ ана деген әнім. Бір қуанатыным, қазір енді Шымкент қаласындағы Шәмші Қалдаяқов атындағы облыстық филармонияда қызмет атқарсам, сол бір кездері Шәмші ағамыздың Шаянда жүргенде Алғабасым әніме батасын алғандығым. Бұл менің үлкен жетістігім деп есептеймін. Нишан деген өзіміздің арамызда ешқандай бір жаңағы бір ойықшы мінезін көрген емеспін, бірақ бұның бір маған ұнайтыны мінезінің бір айтқан сөзінде тұратын жігіт. Бір сөз біреуге бір уәде берді ма, ол уәдесінен шықпаса ол болмайды бұл кісіге. Өнеген келешекте келешек жағы жүрген қасындағы жолдас басқа кісілердің бәрінде тура сондай сөзді талап етеді. Мен осы мына қазіргі мына Бәйдібек ауданында жолдас жігіттер бар. Бір күні сояға барып қалмайды. Барып ертерек барып қалған екен. Барып өнекен ойладым, әкімияттарына кіріп отыра тұрайыншы. Барып отырсам әкімияттар мен елдеп жаңағанындай әнұран ненелердің бәрін іліп қойған. Сөйтіп қарасам Алғабасым деген ән тұр. Мен Алғабасым деген әнді білемін ғой, осы кісінің әні екенін. Сөйтсем Алғабасым деген ән сол жаңағы Бәйдібек ауданының әнұраны екен. Өнекен жаңағы кейін келіп өзіне айтамын ғой, сенің әніңді көріп мен ұшып тұрдым сол жерде. Ұшып тұрып қарап қайтардан оқып қайтардан ыңылдап айттым десем ішіме қатып күледі. Мен айттым, күлетін нәрсе емес, ол оңайлықпен келген нәрсе емес, оңайлықпен дүниеге келген ән емес.
осенің әнінің елге деген, туған жерге деген сонда бір кереметтілігі қой, сон жаңағына жазып өліп қойып, сон әнір атыс деген құтып осын деп кері бөзім үшінші сұраған бірінші. Ол нышан деген жегіз сонда екі сөз. Қапшағайда толқын шай қалыған, шаян барсаң әншімін деме. Деген сөз бар мұқтардан қалыған. Ай, ай, ән мені жырдың мекені, сүйіп өкем бір сені. Ән мені жырдың мекені, сүйіп өтем бір сені, алға басым. Алға бастың ғажа беретені, сүйіп өтем дарқан өлекені. Арыстанды қарама шелі, ата бабам күйін шеретеді. Ай, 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 ән мені жырдың мекені, сүйіп өтем бір сені, алға басым. Ән мені жырдың мекені, сүйіп өтем бір сені, алға басым, алға басым. Бір жима жылдың көлемінде өтеміз, жақсы араласамыз, жанұямызбен бірге араласамыз. Нышан досқа өте адал. Әсіресе мынау елдегі болып жатқан үлкен келелі мәселелерге өте қатты көңіл бөлетін, осы өзінің туған елінде қандай да бір жақсы тілектер болса, соған қуанатын нағыз ұлтжанды азамат. Жолдастарына өте сыйлы, қай жерде болмасын істеген тірліктерінде сол елдің қамын ойлап, мынау жастарға, болашақ халыққа патриоттық тәрбие беруде үлкен еңбектерді атқарып жүретін аптал азаматтың бірі. Досқа адал, барлық нәрсеге шынайы қарайды, сондай аптал азамат деп есептеймін досымды. Шәмші ағаменен жолығудың да Алла сәтін салды. 1987 жылы менің ең тырнақ алды туындым, алға басым деген туған жерге арнаған әнім жарыққа шықты. Сон бір күні ойламаған жерден 1988 жылы бізге Шаянда мәдениет бөліміне хабар келді. Мынау сол ауданның Майбұлақ өңірінде бір құрметті мейманды күтуіміз керек екен. Барсақ оңтүстіктің үлкен аптал абзал азамат ағаларының бірі Қуаныш Төлеметов ағамыз, Шәмші Қалдаяқов ағамызды Алматыдан арнайы елге шақырып кетті. Таудың шатқалдың ішінде керемет табиғаты көркем жерге киіз үй тігіп, сол кісіні елмен жақындатуға себепші болып алып кетті. Бардық, барсақ киіз үйдің төрінде шолақ жең көйлек киген жаз мезгілі болатын, басында қазақ тақия бар, қияқ мұртты бір кісі отыр екен. Көзімізге ыстық көрінді, бірақ өкінші көрін өзде Шәмші аға туралы көптеген мәліметтер өте бүгінгідей емес, өте сирек насихатталады. Бірақ ол кісіні өзіміз көрмесек те ауыл тойларында әке, ата аналарымыз, тағы басқа ауыл азаматтары кез келген ауылда жиын той Шәмші ағаның әндерінсіз өтпейді. Соныменен 3-4 жас әншілер бардық, соны кезек-кезек ән салып жатырмыз, ана кісі тыңдап отыр. Бірақ та сол Шәмші әндерінде біз орындадық. Есімде бір-екі көрінісінде миығынан күлгені ойымда қапты. Содан кейін бір уақытта жаңа Қуаныш аға әлден уақытта бізді таныстыра бастады. Нышан әнін жақсы мынау
кейген мейманымыз сендердің орындап жатқан әндерің, әр түрлі әндерді орындадық бөйінді, қалық әндерін, қалық композиторларының, қазақ композиторларының әндерін, соны үшінде Шәмс қалдаяқтың әндерін орындап жатырмыз, кезіктесіп. Бұнады, сондықтан ең таныстырып қойайын, мұна қысыны танисындар ма дейді, жоқ деп жатырмыз, сөйтсек бұл қазақ вальсінің падишасы, қазақтың ұлы композиторларының бірі Шәмс қалдаяқ деген ағаларым. Басқа әншілерді білмей, мен өз басым жүрегім зұмет ағам. Тағы қарап тұрмай, жастығымыз ғой шіркін. Шәмші деген осындай болады екен ғой десем, бәрі жұрт күліп жатыр. Жүзіңе аксиде жұны болғанда, Шәмші деген қандай болу керек дейді. Кешірім сұрап жатырмыз, оғасы жоқ деп бәріміз күліп. Соныменен жаңағы өзінің әндерін орындаған жерлерімізде кейбір қателіктер бар екен. Соныменен қорқа бастады. Шәмшінің әнін оған танысқанға дейін айтып қойдық, мен не болар екен мен? Менің әндерімді жақсы орындайды екенсіңдер, бірақ шамалы алып құлшылық бар екен айналайындар. Оны мәжбосы түзетіп орындайындар деп өз сөйлерді қажетті өзінің қолтаңбасымен үйретіп берді. Мына жер былай айтуы, ол жақсы кісі екен, мына ұрыспайды екен, айшаламайды екен. Сонан кейін бір қасиетті кез келген әншіміздің сол жерге барған 3-4 әнші деп жатырмын. Кез келген орындаған әндерін ортасына киіп жарып бөліп кетпей, аяғына дейін тыңдап айтарын содан кейін барып айтады екен. Яғни әншінің бастаған әнін толық аяқтауына, оның жақсы шырқауына ықпал ететін кісі екен, онысымен ұнады. Содан бір уақытта маған ерекше тоқталды. Ай қуаныш айналайын, талай жерде болып жүрмін, осындай ауыл әншілерінің арасынан шығады, небір жақсы дарынды әншілер. Мына інімізде өте өзгеше ғып салатын, өзіндік ешкін оқсамайтын мәнері бар екен, дауысы бар екен, талапты болсын айналайын. Сені соны Алматыдан алдырып, мына табиғаттың тамаша бір жеріне күйзі тігіп, демалдырып әкпегеніңе мың мәртебе рахмет. Енді сол кезде күткен қонағына көңілділік пайда болғасын, қуаныш ағамызда ырза болды ау деймін. Аға, осы Нышан Төлегенов деген шаяндық баяғы мұқтыра өзім бекер айтпаған ғой, шаянға барсаң әншімін деме, созаққа барсаң күйшімін деме деп, сол дәстүрді жалғастырып келатқан өте дарынды нелеріміздің бірі. Мен енді қала басшыларына да өзім тарапынан да бірнеше ұсыныс айттым, осы шаяннан Шымкентке алдыру жөнінде үлкен жерде қызмет істесе ары қарай керемет жақсы жетістіктерге қол жеткізерін деп бәлкім. Бірақ бұл үніңіз елін сүйеді, туған жерін сүйеді. Мінекей соның белгісінде Алла басым деген әні бар. Соны бір тыңдап бағасын айтсаңызшы деп қолқа салды. Соны орындап бердік. Аяғына дейін енді Ақтау өсткізін әнші дегенде бір кішкене батылдық пайда болып, баратылап, тасып төгіліп орындайды ғой. Сондай бір күйде орындадым ғой деп ойлаймын. Ән тыңдап болған екен керемет ән екен деді, өзгеше әуен, өзгеше бағыт бар екен, талапты болсын айналайын. Егенде батамды берейін, өнерің өрісті болсын, елбегің жемісті болсын, шығарған әндерің елге ұнайтын әсем келісті болсын әуен деді. Мені сол бағытаның әсеріменен, ұқпалыменен сол әнім әлі күнге дейін Шәмшағаның батасын алған әнші болып атанып, сол жолынан адаспай келатырмын деп ойлайды. Атақ марапат деген өзі адал еңбек еткен адам ғой, өзі келеді екен сәтіменен. Жалпы әр адам өзінше бір әлем ғой, менің де өзі шамама қарамай, неше түрлі мінез құлқым бар адам бірімін. Соның ең бастысы мынау біреудің алдына кібіртіктеп, тәуелді боп болмаса алақан жайып, не болса соны сұрап беруге мен әдеттен бердім. Тек қана басты міндетім өзімнің тікелей әншілік орындаушылық міндетім болса, сол арқалы нанымды адам еңбек етіп жеуге талпындық. Одан жаман болған жоқпыз. Мен енді бұның бір қарапайымдылығын мысал ретінде айтайын. Бізде Сайрам ауданында Манкент деген санатория бар. Сол санаторияға барып демалып тұратынмын. Сол жерде дворец культура бар, мәдениет үйі. Бір уақытта айтты, ойбай Нышан Төлегенов келіпті, ән айтады екен.
деп жаңағы демалып жатқан кісілер әңгіме айтып жатты. Сосын мен барып, нышанды көріп, амандасып, сосын жағдай сұрасып, жаңағы енді концертін берейін деп жатыр жаңағы жерде. Сосын енді ол былай дворецтің алдына шығып тұрғанда, былайша қарасақ, нышекең өзі арық, былай жаңағы қаралау, өзі сондай ғой енді былай түр сипатына келгенде да. Сөйтіп бір уақытта жаңағы біраз кісілер дворецтің алдында, ой мынадан қандай ән шығады, қандай әнші бұл деп жаңағы өздері бір біріне қарап, мынау басқа облыстардан келген кісілер ғой енді, қой бармаймыз бұл әнші көрмейміз деп жаңағы сондай бір не қылып жатты. Сосын мен енді алдында тұрып, ой бұл әнші мықты әнші, кіріңіздер көріңіздер, енді өкінбейсіздер деп сөйтіп үгіттеп тұрғанбыз. Сөйтіп біраз 10-15 адам кірді, нышекең жаңағы әнін бастап кетті. Енді оның дауысы керемет қой, нышекең әні. Сөйтіп жатқан кезде сыртта сығалап, бүйтіп кірсем бе екен, кірмесем бе екен деп жүрген адамдардың бәрі залға толып қалды ғой. Кейін жаңағы соңына қарай мен сөз сөйледім, айтып жатыр, мен сіздер бағана осы әншіні тыңдағыларыңыз келмеп еді, көрдіңіздер ме қандай рахаттандыңыздар, қандай не алдыңыздар, қуат алдыңыздар деп. Сонымен бәрі ырза болып, қол шапалақтап, бір керемет жақсы концертінің өткен жағдайы бар. Екен. Алла бұйыртса, осы келер айдың 14-ші жұлдызында халық пайғамбар жасы деп атайды ғой. Сол жасқа мен де толғалы отырмын. Енді құрметті еңбек демалысына шығуымыз керек шығар. Ал енді бала күнімізден серік еткен, қолымыздан тастамаған домбыраны ол зейнет жасына жеткенде де тастамайтын шығармын деп ойлаймын. Егер осы мекеме ұжымы, оның басшылары менің еңбегімді, өнерімді, жалпы мені қажет ететін болып ұсыныс жасап жатса, мен енді үйренген бала күнгі жұмысым ғой, арыра жалғастыра беретін шығармын. Бірақ нақты шешімге әлі келген жоқпыз. Ал енді отбасымыз, осы жеткенімізге шүкір деп отырған адамбыз. Әлгі небір қазір енді білімді жастар шығып жатыр. Барлық жерде зейнет жасына жеткеннен кейін өзінің бір абыройменен құрметті демалысқа шығып кеткен ол да жақсы қасиет шығар. Оны уақыт көрсете жатар. Осы күлді жыр толтыр шығар.